ханымдар мен мырзалар, бүгін жетінші арнада сіздердің сүйікті тамаша жеріпкір жабасы! Асауға тұсау салған өңкей мықтылар жиналды деп естідім. Олай болса, алаңға шықсын, көре кім-кімді женіп, кім-кімді жығады екенің. Құрметті сайыскерлер! Олай болса, шығындар алаңға, көре кім-кімді! Алаңда ығай мен сығадай жүрмейді. Бұл алан таза ойын көрсететін жер. Бұл алаңда бас бәйгеге 1 миллион! 1 миллион теңге тігулі! Танысайық! Танысайық сіздермен. Сол жақтан бастайық. Жас жігіт, есіміңіз кім? Раф. Раф. Раф 4 ма? Жоқ. Как RAV 4? RAV 5 по сенке. RAV 4, только без четверки, да. Ага. Енжи тобынын өкілі тамаша әнші RAV! RAV, сен бүгін отылсан маған гаф-гаф дейсім есім ба? RAV, сен гаф-гаф негізі, ашуланың кезі аф-аф дейсім ба? А, бәрекелді. Ортасында тамаша ару қызымыз. Қасында жігіттер онша емес, бірақ та ортасында тұрған красотка қызымызмен таныс болайық. Красай! Красотка, қайдан келдің? Алматы қаласынан. Алматыдан келдің. Негізі неге қыздар қазір мен алдайды, мен қыздар мен танысқанда айтам, қарындас, қай жақтансың? Ол айтады Алматыдан, бірақ та шынымен де қас келендік екен. Сен сонда емессің ба? Жоқ, Алматы қаласынан. Нағыз Алматының қызы Марина! Марина, миллион ұтсан не істейсің? Ойлану керек. Ойлам кеттім. Мен ойымша, миллион ұтсам әке-шемді зарубежге жіберем. Мәс, саған зарубеж қай жаққа? Неге ұстық көлге ме? Мүмкін. Әлде Бурабайға ма, Дубайға ма? Көлсайға. Бәрі келді деймін. Қошам етеп қойық. Атың кім? Асан. Кім? Асан. Кім, кім? Мен Асан. А, мен Асан. Демейсің ба, нақты? Мен Асан, есімім, мен Асан. Мен Асан, есімім. Бәрі керемет аты, мен Асан. Мен Асан. Мен Асан. Мұнан құлағы естіңді ғой деймі? Мен Асан. Мақтатық қойған. Сенде негізінде... Мен Асан, сен негізінде, сенде... Бауырым, автокөлігің бар ма? Менде автокөлік жоқ, бірақ мұна миллионды алымда, мұна қыз бе, моншаға барым. Естідің ба? Енді ашығыт күлдіріпті қой мені. Е, сонда мұқтысың ба? Күлкің дұрыс болған жоқ қой, қорқтың қой деймі, ә? Әмен ба? Әмен қорқпайым ешкімден. Қорқпасаң бастайықты? Е, көреніз бүгін моншыға барасың ба, мүмкін жалғыз барамыз ғой бүгін, барамыз. Мен сен бүгін моншыға жалғыз жіберем, мұқтың ба? Сен мен шақырайым? Мен сен жалғыз жіберем бүгін моншыға. Көреміз. Ойын көрсетер. Ал енді мен де жалғыз емеспін. Менің қос қанаттарым, менің керемет сарбаздарым бар. Олай болса, таныс болыңыздар. Дәр. Оң жағымда керемет достар. Айдай сұлу, тамаша, айдың көлдің аққу, әлемнің сегізінші кереметі кім? Достар, ия дұрыс, Ана ханым! Ана ханым, қолыңызды беріңіз.
Қолымды асан қызғанба, қызғанба. Жай, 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 жай. Ал енді менің кезекті. Сай! Не болды, қатайып тұрсың ғой. Сол жағымда бойында бір бұқаның күші бар жігіттің султаны менің тентек Дилмар. Және де бұл жобаның жүргізушісі мен, Мадгул, Азамат Мадгул. Ескертіп өтейін, әрбір жеңілген сайыскерді көпшілік қауым біздің сүйікті көрермендер масқаралап шығарып салады. Қалай? Олай болса, барып дайындалыңдар. Мен сендерді осы алаңда күтемін. Не тұрсыңдар? Кетіңдер. Болса, біз сайысымызды бастаймыз. Бүгінгі сайысымыздың тұсауын жеміс бағы ойыны кеседі. Құрметті сайыскерлер, дайынсыңдар ма? Дайын. Дәл қазір не деген қырлыс, не деген соғыс басталады. Байқандар, мен сендерді шақырған жоқ. Өздерің келдіңдер. Сөздеріне жауап беріңдер. Ойын шарты былай. Жеміс бағына 2 минутқа ұрлыққа түсіп, жеміс жидек ұрлайсыңдар. Қайсы әскер жемісті көп жинаса, сол жеңіске жетеді. Ескертемін, жеміс бағын қолында қару бар. Анна ханым күзетеді. Ия, достар. Анна ханым, қалайсың, жаным. Анна ханым, на жігіттер мен қыздарды аяма. Олай болса, біз құрметті көрермен іштен бастаймыз. Кеттік. 2, 1, баста! Ойын басталды! Бәрекет алайын қалды, құрметті сайыскерлер. 40 секунд қалды. 40 секунд қалды. Мұнан нағыз байвик қызы. Не деген мергендік, Анна ханым? Не деген мергендік? Не деген мергендік? Ойын, Айна ханым, болды, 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 болды айттам, болды, болды дедім ғой. Анна, болды дедім ғой, не болды? Жәрейсің, Анна. Оу, е, бейби. Құрметті сайыскерлер, орындарына тұрындар, әлде жатындар. Тұрындар, жатындар, тұрындар, отырындар, тұрындар. Жатындар, тұрындар, отырындар. Енді біз ойнымыздың қорытындысын шығарамыз. Тилман, кел бізге бер. Бізге кел. Сана, мұналардың себетінің ішінде қанша көкөніс бар екендігін, жеміс бар екендігін. Бір, екі, мына жерде жүруде қиын болып кетті ғой. 5,
6, 7. Сонмен рафта қанша? Рафта қанша? 11. Рафта 4 болды ба? Рафта 4 11. Болды ма? 11. Ага. Марина да ше? 2, 3, 3 4, 4, 5, 6, 6 7, 7, 9, 10, 11. О, екеу тең болды ғой. 11. Керемет. Нағыз. Керемет ойыншы. Ал, ага, Асан да ше, екеу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Он был сайста Раф пен Марина тең болды. Аласан 12 жеңіс жинап алға суырылды. Марина Раф, екеулерін мәселесін қалай шешеміз? Әрине бізге қазақтың ұлттық ойыны Сулефа көмектеседі. Олай болса, ойынды білесіндер ғой. Марин, білесің ғой. Құрметті көрермен, ойын екі жеңіске дейін жалғасады. Дайынсыңдар ма? Кеттік. Бір, екі, үш. Кеттік. Бір, екі, үш. Бірден өл. Бірден жиналмыр. Бір, екі, үш. Есеп, екіден өл. Раф. Келесі кезеңге өтті. Құттықтаймын. Марина. Спасибо. Марина ханым, көп рахмет сізге. Тамаша ойын. Не деген батырлық. Енді осындай қыздар қорықпай біздің жобаға жинкөр жобасына келіп, қорықпай осындай тамаша сайысқа қатысып жатыр. Марина, саған мың да бір рахмет. Біздің ойынымызда әлсіздерге орын жоқ. Алып кет. Алып кет, кет, алып кет. Марина, рахмет, сау бол. Аман бол. Осымен құрметті көрермен, біздің алғашқы ойынымыз аяқталды. Енді біз келесі ойынымызға көшеміз. Кеттік. Өте ауыр болды. Басқа, қолға, ең жанды жерлерге тигенде кішкене ауырлау болды. Әрине, еші жүгірген кезде ана жерде алайын десең қолыңнан ұрады да, алғыздырмайды. Соған еші қоса, бізге атады. Теледардың көрген кезде, ой ол әрине бір монтаж шығар, немесе там просто жай ғана ойын шығар, там басқа бір өзінің адамдарын алатын шығар деп ойладым басында. Ал өзім қатысқан кезде өз көзім жетті, шын мәнінде бұл ойын өте қатал, өте қатал ойын деп естеймін. Енді біз кезекті сайысқа да келдік. Құрметті көрермен, біздің кезекті ойынымыз тауық қора деп аталады. Олай болса, құрметті сайыскерлер, тыңдаңдар. Ойын шарты былай. Алаңдағы 19 тауықты ұстап, өздерінің қораптарына ақ сызықтан аспай лақтырып салуларын керексің. Сенің қорабың Асан оң жақта, сенің қорабың Раф сол жақта. Қай сайыскер тауықты көп жинаса, сол жеңіске жетеді. Жігіттер, ойын шарты түсінікті ме? Түсінікті ме? Түсіндік, түсіндік. Е, айтпайсың ба? Не мыңғиып тұрсың? Олай болса, құрметті көрермен, біз ойынымызды бастаймыз. Әдеттегідей үштен. Кеттік, бірге санайық. Үш, екі, бір, баста! Ойын басталды. Қанеке жігіттер, болыңдар. Болыңдар, болыңдар, жігіттер. Бір-бірден ұстаймыз, бір-бірден ұстаймыз. Біреу. Раф алға, алға Раф. Аха, Асанда екі тауық. Қораптың ішінде екі тауық. Раф, бол, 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 бол. Ай, сүргірай, басынды кейін. Раф бол жігіттер, алда сендерді 1 миллион теңге, 1 миллион күтіп тұр. 1 миллион. Ия. Болыңдар, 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 болыңдар.
сызықты аспа, егер сызықты ассаң, тікелей женгілізге ұшырайсың. Ай, тауықтарым, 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 менің жандарым. Қанеке, сау керек, сау керек, байқа. Қолдау көрсетіңіздер, достар, қошеметтеп қояйық, қошеметтеп қояйық. Негізінде менің тауықтарым өте нәзік, әдемі, сыпайы. Бірақ та ойналанға шықса, олар нағыз батырлы тауықтардың бәрі. Біз енді жігіттерге не тілейміз? Әрине де сәттілік тілейміз. Алда 1 миллион кімге бұйырады? Көр, жеңіп көр. Сасып кетті ой, қатты сасып кетті. Не деген иіс? Сонымен тауықта азая бастады. Раф алға, алға Раф. Қанекей лақтар, жәрейсің. Асан, аха, сонымен ойын аяқталды құрметті көрермен. Енді біз әдеттегі де қорытынды жасаймыз. Тильман, Рафтың тауығы қанша болды, сана бар. Қазір ең қызық басталады. Біреу. Біреу. Тезірек болды мен. Екеу. Үшеу. Үшеу. Төртеу. Төртеу. Бесеу. Бесеу. Алтау. Алтау. Жетеу. Жетеу. Жеті, е? Ааа, жалғасы бар екен. Сегіз. Сегіз. Сегіз тауық. Ал асанды кеше. Біреу. Біреу. Екеу. Екеу. Үшеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. Алтау. Алтау бітті, е? Жетеу. Жетеу. Сегіз. Сегіз. Тоғыз. Он. Он. Он бір. Бәрекелді, Асан, жәрейсің, 11 тауықты қалай таптың? Айттым ғой, сен менікісің. Қалай мен сенікімін? Мен ешкімдікімін. Біз кездескеннен кейін. Ойының қорытындысы белгілі болды. Раф 8 тауық жинады, ал Асан 11 тауық жинады. Демек, женіз Асан сенде. Сен келесі айналымға өттің. Өкінішке орай, Раф, сен тамаша ойын көрсеттің. Бірақ та, Раф, сұнып атқан шығарсың, Асаннан әлсіз болдың. Біз сенмен қош айтысамыз, саған сәтті тілейміз. Тильман, біздің жобада әлсіздерге орын жоқ. Алып кет, нана. Масқаралап шығарып салайық. Сау бол, Раф, сау бол. Бәрекелді құрметті көрермен, осымен ойнымыз аяқталды, енді біз келеді. Көшеміз. Менің ласаға қортындым, жігіттер қыздар салауатты өмір сүріңдер, шпектер шекпектер. Әрине баған тауық ұстаған ойын қатты ұнады. Бұл ерекше ойын болды. Ал көкөніш жинағанда, алдыңнан оқпен атқылағанда өте қорқынышты болды. Бірақ керемет адреналин алдым. We'll be right back.
жобасы. Енді сайысқа өзім шықтым. Енді мұна жігіт менімен жекпе-жек етсет. Дәл осы сәттен бастап, мен сені соққанда тісінді санатып жіберемін. Егер де осы ойында ұтсан, мен сеған 10 мың теңге беремін. Ал сен ұтылып қаласын, көрерміз. Егер екінші ойында ұтсаң, 20 мың теңге. Үшінші ойында 30 мың теңге өз қалтамнан саған беремін. Егер де ойында екеуміз тең болсақ, ойынның ақшасы ойын алаңында қалады. Түсінікті ғой. Ойынымыздың аты көңілді құрылышы. Ойын тәртібімен таныс бол. Бір жарым минут ішінде резеңке арқанда еденде жатқан кафелді алдыға артқа теңселіп, қолға алып, қабырғаға жабыстыру керек. Әр кафел сурет бөлшегі. Суретті дұрыс құрастырған ойыншы жеңіске келеді. Ойыншы арты саған түсінікті ме? Асан, ойыншы арты түсінікті ме? Түсінікті, түсінікті. Түсінікті болса, біз ойынымызды құрметті көрермен әдеттегідей үштен бастаймыз. Үш, екі, бір, баста, кеттік. Ал кеттік. Клаксон! Асан! Асан, қалеке сайттан жасап. Асан, тағы бір рет. Тағы бір рет сайттан жасап. Асан! Құрметті көрермен, бізде 50 секунд қалды. Асан, Асан! Демек, ойын тамаша болып жатыр. Асан үлгіремі, үлгірмейме ойын көрсетер. Сіздермен бірге жеңіп көр жобасы. Ал ойынымыздың аты көңілді құрылышы. Алға, алға, бәреке, 30 секунд қалды, Асан. Тездету керек, 30 секунд. Ойбай, қол қайда кетіп қалды? Қол аузының қасында. Бір түрлі екен, Асан. Сен нағыз көңілді құрылысшысың. Қалеке, сальто, сальто жасап бер бізге, сальто. Сальто соңғы, соңғы сальто. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, бітті. Ойын аяқталды. Енді Асан, мен саған дәл қазір көрсетем, қалай дұрыс ойнау керек екен. Екен. Я, достар, менің кезегім. Бірге көріп, бірге тамашалайық. Үштен әдеттегідей бастайық. Кеттік. Үш, екі, бір, баста. Оп. И я көмек. Бержан, бержан. Оп. Опа. Оп. Секунд
тәкталлы құрметті көрермен. Қортындысы бойынша, Асан, сен кафелді көп жинап, женгіске жеттің. Яғни, 10,000 тенгені қолға түстердің. Бірақты ол тек қана басы, достар. Біз келі сайысқа көшеміз! Міне күрек, құрметті көрермендер, кезекті сайысымызға да келдік. Бұл ойнымыз «Эйт балық» деп аталады. Ойын шарты бұлай. Алан ортасындағы 11 балықты екеуіміз қапқа оралған күйде ембекте барып, өз ыдысымызға тасуымыз керек. Кім балықты көп жинаса, сол женіске жетеді, сол ұтады. Мен көп жинайым. Шынымен де. Көресің. Көреміз. Көреміз. Ойын көрсетер. Құрметті көрермен, біз әдеттегідей бір адамдай үштен бастаймыз. Үш, екі, бір. Азамат, Азамат, Азамат. Жылдам, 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 жылдам. Жылдам, жылдам. Азамат, жылдам, жылдам. Азамат, жылдам, жылдам, жылдам. Жылдам, жылдам, жылдам. Азамат, жылдам, жылдам, жылдам. Жылдам, жылдам, жылдам. Азамат, Азамат, жеңіп тұр. Азамат, ағадаға жылдам, тезірек. Уақыттар. Жылдам, жылдам, жылдам. Құрметті көрермен, осымен ойын аяқталды. Дәл қазір біз ойынымыздың нәтижесін шығарамыз. Тельман, Асанда қанша сана бар? Менде 6 ғой, 6. 6 ма сен? 1-еу. 2-еу. 3-еу. 4-еу. 5-еу. 6-ау. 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 Алтау. Алтау. Менде сонда бесеу. Асанда алтау, менде бесеу. Асан тағы да жеңді. 20,000 тенге құтты болсын. Рахмет. Құрметті көрермен, біз енді келесі ойынға көшеміз. Қалайсың? Біздің кезекті ойынымыздың аты «Таракан бәйгісі» деп аталады. Құрметті көрермендеріміз. Кеттік ойын түріне шақырамын. Үйінген ұстау алдында олар. Ойын шарты бұлай, тұнда ғой. Тараканды бір-бірден таңдаймыз. Белгі бойынша таракандарды қолымыздағы шыбын ұрғышпен мәреге жүгіртуіміз керек.
қолымен итеруге және үрлеуге тыйым салынады. Ойын екі жеңіске дейін жалғасады. Ойын шарты түсінікті қой? Түсінікті. Олай болса, тарақанды таңда. Бас! Қорқпайды ма? Қорқпай, таңдадың ба? Ал енді мен таңдайын. Ал енді шыбын ұрғышты ал. Әдеттегідей біз үштен бастаймыз. Үш! Есе 1-0. Мен жеңіске жеттім. Енді екінші кезен. Ауыстырамыз, тарақанды ауыстырамыз. Емін, мынау дүйрек екен ғой. Аға. Ала ғой. Әлде құлагерді шығарайын ба? Ал, Асан, дайынсың ба? Дайын. Аға. Енді бәрекелді бір адамдай әдеттегіде үштен бастаймыз. Қан екей? Үш, екі, бір. Бәрекелді құрметті көрермен. Бәрекелді құрметті көрермен. Құрметті көрермен, құрметті көрермен. Бұл нақ сен жарысың екен. Ойын нәтижесі Асан 2-0. Мен алсайыста жеңіске келдім. Яғни 30 мың теңге өзімде қалды. Ал енді құрметті көрермен, осымен ойын аяқталды, Асан ұтылды. Енді бізде ең керемет қызықты тамаша. Ақтық сайыс. Асан, сен ойын барысында 30 мың теңге жинадың. Егер ақтық сайысқа қатсаң, бар ақшанды тігесің. Жеңсен миллионерсің. Ұтылып қалсаң, құрал ақымен мен сені үйіне қайтарам. Сен ақтық сайысқа қатысасың ба? Мүмкін ойыннан бас тартасың, бас тартуға да болады. Нақты жауабым жігіт деген біріншіден сақалды болып жүру керек. Иә. Екіншіден мен қатысам. Қатысасың? Иә, айттым ғой саған, сенің миллионыңды алып кетем мен. А, көрерміз, алып кетем. Сөзіне жауап бер. Құрметті көрермен, осымен Асан ақтық сайысқа қатысатын болдық. Ақтық сайыста жүздескенше. Міне құрметті көрермен, біз ақтық сайысқа да келді. Асан, ақтық сайыс ойыны Қуқытай қуырдағы деп аталады. Ойын төріне кеттік, шаптық, кеттік. Орындық қалып отыр. Миллионға да жақындап қалдық. Тилман, кісенді тақ. Асан, ойын шарты бұлай. Қытай аспазшысы жасаған тамақты жеуің керек. Бір минут уақытта ыдыстың ішіндегі керемет тағамды шашпай, төкпей, жеп бітірсен, миллион сенікі. Ескертемін. Қолмен жеуге болмайды. Тек қана Қытай таяқшаларымен жеу керек. Қытай таяқшаларымен. Қалай жесем? Ойын шарты түсінікті ме? Қолмен тиіспесем болды ғой. Қол тек қана таяқшалармен. Тек қана таяқшалармен. Иә, таяқшаларын ұстап жейсің. Жігітше. Түсінбедім. Жігітше, осымен ғана жеймін. Қалай жеймін? Өз еркінім. Дұрыс па? Иә, осымен ғана жейсің. Осымен ғана. Осымен таяқпен ғана жейсің. Қолын тигізбейсің. Саусағын тигізбейсің. Екі сөз айтсам бола ма? Олай болса, Тилман, аш, көрсетейік. Екі сөз айтсам бола ма? Қорқытайық оны. Қорқпайым мынадан. Не болса да қорқпайым. Ең алдыңғы айтайын дегенім, сенің көмекшіңнен міні бәрі естіп тұр, кешірім сұрайын дегенім. Мен... Ане ханымнан? Иә. Мен сені кешірмеймін. Айтқан сөзім үшін
мен сені кешірмеймін. Сенен сұрап тұрған жоқ. Сен менің көмекшімді ренжіттің, сол үшін жауап бересің. Же! Сенен сұраған жоқпын мен, кешірім. Сен көмекшіңнен сұрадым. Мә! Өрдің бе? Әдеттегідей, белгі бойынша асан бастайсың. Қымбатты көрермен, біз үштен бастаймыз. Аттық сайыз. Екі, бір, баста! Асан, айттым ғой, ұтылып қаласын. Тыңдаған жоқсың мені. Мен саған айттым ұтыласың деп, ұтылдың. О, ақтық ойынымыз бітті, құрметті көрермен. Керемет, тамаша ойын болды. Асан, сен нағыз батыр екенсің. Қорықпайсың, жәрейсің. Құрмет қошеметтеріңіз Асанның құрметіне. Асан! Асан, менің алғысымды қабыл ал. Жарайсың. Рахмет. Ойын ортақ, зан ортақ, оны бұлсан көп шаттақ. Дегендей, Асан, сенімен біз өкінішке орай қош айтсамыз. Тілман, алып кет оны. Сайыста жеркенген жоқсыз, неткен жоқсыз. Олар бірақ нем қайта кетті. Кішкене шайнап 3D жұта берем деп ойлағам. Сол болмай қалды. Ең қиыны сол пинбол болды. Неге десеңіз, мен ойла сол жерде жалғыз өзім деп сезіндім да. Неге мен ғана ата берді. Сол ең қиыны сол болды. Мақтабан деп, бос сөзбен ауыз толтырғанша, сайыс алаңына шық. Кел, көр, қатыс, жеңіп көр!